Баршаңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Бүгін дәл осындай үй жағдайында өте дәмді, жұмсақ болып шығатын мейіз қосылған кекстің жасалу жолымен бөлісемін. Ол үшін бізге бөлме температурасындағы сары май қажет. Оның барлығын ыдысымызға салып алып, үстінен қажетті мөлшердегі қанттың барлығын салып, екеуін бірге қосып, жақсылап бір масса шыққанша араластыратын боламын. Қанттың орнына қант ұнтағын қолдансаңыздар да болады. Мінекей, сары май мен қантымыз араласып, дәл осындай біркелкі масса шығады. Енді оның үстінен 3 жұмыртқамызды салып, оны да жақсылап араластырып алатын боламын. Бұл кекіс өте дәмді, әрі тез дайындалады. Қонақ келген кезде тез дайындап жібергенге өте ыңғайлы. Жұмыртқаны салғаннан кейін мінекей дәл осылай лопатканың көмегімен әуелі араластырып, одан кейін венчиктің көмегімен барлығын жақсылап араластыратын боламын. Барлығы дәл осылай жақсы араласқаннан кейін оның үстіне 2 ас қасық қаймақ қосатын боламын. Ал сіздер қаймақтың орнына майонезді де қоссаңыздар болады. Қаймақтың барлығын салып болғаннан кейін оны да жақсылап араластыратын боламын. Кексті әр үй қаншайымдары әртүрлі дайындайды. Сіздер қандай жолмен дайындайсыздар, сол туралы төмендегі комментарий бөліміне жаза отырсаңыздар болады. Қаймағымызды араластырып болғаннан кейін оның үстіне електен өткізілген ұнның барлығын бірден салып, оның үстіне 1 шай қасықпен қопсытқышты қосып, оны да жақсылап араластыратын боламын. Осылай ең алдымен венчиктің көмегімен араластыратын боламын. Одан кейін лопатканың көмегімен біркелкі масса шыққанша араластырдым. Мінекей дәл осындай қою масса шығады. Енді оның үстінен жуылып дайын тұрған мейізді қосып, оны да араластырамын. Мейіздің орнына шоколад немесе кез келген жидек түрлерін пайдалансаңыздар болады. Немесе ештеңе қоспай осы массамен дайындасаңыздар, кекстеріңіз өте дәмді және жұп-жұмсақ болып шығады. Мейізін араластырып болғаннан кейін арнайы дәл осындай ыдыстарына 1 қасықтан, яғни ыдысын толтырмай барлығына салып шығамын. Барлығын салып болғаннан кейін алдын ала қызып тұрған пешке 30-35 минутта пісіріп аламын, яғни қызарғанша пісіретін боламын. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, төменге пікір қалдырып, каналыма тіркелуді де ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін баршаңызға рахмет.